Хабарымызды республика жаңалықтарынан бастаймыз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Ресеймен арадағы өңір аралық ынтымақтастықты одан әрі арттыру мәселесіне қатысты бірнеше маңызды ұсынысын жеткізді. Атап айтқанда, шекара маңы ынтымақтастығы бағдарламасын әзірлеуді ұсынды және үшінші елдердің нарығына бірлесе шығуға шақырды. Осы ретте екі елдің салалық министрліктеріне өзара қарым-қатынасты күшейтіп, ширақ қимылдауы керектігін ескертті. Екі ел арасындағы тауар айналымын арттыру үшін сауда саттықты туралатын кез келген кедергіні жойып, бірлесіп әрекет ету аса маңызды екенін айтты. Екі елдің бақылаушы органдары өзара тығыз қарым-қатынас орнатқаны пайдалы деп есептеймін. Ауыл шаруашылығы секторы кез келген экономика үшін қырағы бақылауды қажет ететіні құпия емес. Сондықтан бақылаушы органдар дәл осы салаға ерекше назар аударатыны түсінікті. Алайда тексеру мен бақылау жасанды болмау керек. Ең бастысы шектен шықпауы тиіс. Нарыққа шығуды тұралататын әкімшілік кедергілерді жою үшін, туындаған мәселелерді жедел шешу үшін екі елдің құзырлы министрліктері, жауапты мекемелері өзара байланыста қызметтік қатынасты жиілетуі қажет. Сонымен қатар мемлекет басшысы шекара маңы аймақтарының инфрақұрылымдық әлеуетін кеңейту және дамытуға айрықша назар аударды. Қазіргі қолданыстағы инфрақұрылымның ескірген, сондықтан шекаралық өткізу бекеттерін жаңғырту керек деді. Бұдан бөлек спорт саласындағы ынтымақтастық бағдарламасын әзірлеуді тапсырды. Ресейдің шекаралас аймақтарының бірінде Назарбаев зияткерлік мектебінің филиалын ашу қажеттігін айтты. Өз кезегінде Владимир Путин әріптесі Қасым Жомарт Тоқаевқа ілтипат білдіріп, бастамаларын барлығы орынды екенін және қолдайтынын жеткізді. Форум қорытындысы бойынша екі ел тарапы бірнеше құжатқа қол қойды. 2020 жылы Қазақстан-Ресей өңіраралық ынтымақтастық форумы Көкшетау қаласында экология тақырыбында өтетін болды.